Muhammed Resulullah. Адамдар жын шайтанның құрығына қалай түседі? Суға оқып беру мүмкін, шоколадқа оқып беру мүмкін, пирожкиге оқып беру мүмкін. Соны адам жеген кезде ол жын кіреп, ол айтады, суретін алып кел дейді, киімін алып кел дейді, мынаны бер дейді, мынаны ішкіз дейді, мынаны жегіз дейді. Жын кірген адамның алғашқы белгілері қандай? Мені біреу өлтіргісі келіп жатыр, біреулер бүйтіп жатыр, мені қуып жатыр. Бұл сұмдықтың соңы немен тынады? Өзіне пышақ салады. Мойнына 47 рет кухонный ножмен 3 минутта өзін өлтіреді. 47 рет мойнына тығады. 47 рет. Жын шығаратын мамандардың еңбек ақысы қанша? Бір сеанс. Миллион сұрауы мүмкін. Бергің келмей ма? Онда сақтану шараларын жасап, ауырма, бұл саламен проблемаң болмасын. Ал енді ауырдың ба? Амал жоқ. Жын шайтаннан сақтанудың жолы қандай? Бұндай деңгейдегі адамға шайтан маңына жолай алмайды. Сиқыр маңына жолай алмайды. Қашады. Одан нұр бар, нұр. Бекжан Әшімов, экзорцист парапсихолог маманы. Яғни түсінікті тілмен айтқанда, адамның бойынан жын шайтанды шығарушы. Оның дәл осы іспен айналысып жүргеніне 4 жылдан асыпты. Ол бұл салаға ойда жоқта келгенін айтады. Бұны зерттеп жүрдім. И сосын кей кезде енді сондай бір осындай бір таныс, жақын бір адамдар ауырып қалады. Бұл ауырып қалған кезде бұл салада нақты бір адам қанағаттанатындай мамандарды көрмегеннен кейін бұл салада енді шындығында келгенде біреуден үйреніп алып оқып жүрген адамдар да бар ғой негізі бұл бір діни тұрғыда бір профессионалды түрде зерттемей кейбір жаңағы психологиялық ауруларды да жіңгірді деп бір адамды жаңағы қудыртып жібергендер де болды сол себептен кейбір жаңағы бұл емдеу жолы шариғатқа сай келмейтін адамдар да болды сол себептен сол адамдарды көрген кезде мен кейбір адамдарға көмектесу ретінде басында мен өзім қалай кіріскенімді білмей қалдым ақыр соңында енді былай осы саланы зерттеп кеттік қой десек те болады енді бір крем оған зерттеймін деп міне жалпы бұл саладан кішкене қорқақтайтын едім баста яғни жын десе жаңағы шошисын сондай бір дүниелер болатын еді кейін бірақ өзім ақыр соңында осы салаға енді қалай кіргенімді өзім білмей қалдым десем де болады шынын айтқанда нақты бір крем бұл салада маман боламын деп мен ешбір іздеген адам емеспін бірақ енді ұстаздардан сұрап енді бір не аласың ғой бірақ енді бір жалпы жын шығаратын мамандарға барып үйрет деген емеспін де солай зерттеу арқылы сұрақтар арқылы сол салаға кіріп кеттік десек болады бірінші бізде диагностика ол адаммен сөйлесу арқылы жалпы енді симптомдар бар ғой енді бұл жіңгірген адамның өзінің белгілі бір симптомдары болады сол симптомдарын арқылы сұрау арқылы белгілі бір деңгейде сол жынның кірді ау деген бір не болады жаңағы анықталады и содан нақты жын кірді деген сөз диагностика барысында яғни диагностика барысында арнайы сол жындарға қатысты аяттарды оқу арқылы адамда белгілі бір проявляция етеді мысалы жын кірсе сол жын сол адамның санасын билеп соның тілінде сөйлей бастайды адамның өзінің тілінде сөйлеп не үшін кіргендігі қалай кіргендігі сиқырмен кіргендігі кім кіргізгендігі олар енді әрине бұл нәрсені сразу айтпайды оны белгілі бір аяттарды оқу арқылы қинап қысылғаннан кейін аятты оқығаннан кейін олар қиналады ериді сосын амал жоқ жаны алқымға келген кезде ол дүниелерді айтуға мәжбүр болады немесе белгілі бір аяттары бар сол жындарды сөйлемесе де сөйлететін аяттар бар нақты сол аяттарды оқыған кезде кез келген жын өзі сөйлеп барлығын айтып бере алатын сол кезде сол арқылы біз білеміз бұл жынның сиқыр арқылы кірген немесе бұл жынның немесе ол адамның бір жаман жерді басып деген сияқты сонымен кірді ма сол арқылы білеміз көпшілік жағдайда жын сиқырмен кіреді көпшілік жағдайда сиқыр арқылы дуа дейді ғой қазақша мысалы енді көре алмайтын адам сиқыр жасайды енді ол әртүрлі жасауы мүмкін суға оқып беруі мүмкін шоколадқа оқып беруі мүмкін пирожкиге оқып беруі мүмкін соны адам жеген кезде ол жын кіреді и ол жынға белгілі бір колдундар миссия қояды екі жасты ажырату болса ажырат ананың көзіне күйеуін құбыжық қылып көрсет дейді немесе жаңағы жынды қылу болса ризық несібесін аз қылу болса әне былай қарағанда адамның ішкі жан дүниесіне кіріп сол жын адамды белгілі бір дүниеде саналы адам сияқты концентрация жасауға кедергі болады ішкі жан дүниесінде ұйқысы дұрыс болмайды өзі бір
жаңағы өз бірсе өзі бірсе өз емес кей белгілі бір сезім мүшелері өліп қалады. Өмірден былай қарағанда табиғи адам сияқты ләззат ала алмай сондай бір бір түрлі психологиялық қойын сыртқы көзбен қарасақ психологиялық депрессия деу де мүмкін, бірақ психологиялық ауруда да жын ауруда да белгілі бір симптомдар бір-біріне ұқсайды. Бұл жерде сол нәзік дүниелер бар, оны енді сол толық осындай дүниелерді оқу арқылы оны ажырата аламыз. Жеңгірген адамның белгілері біріншіден өмірден түңіле бастайды. Ештеңе қызық емес. Тек жата береді, әлсіреп, жеке қалғанды жақсы көреді, қараңғылықты жақсы көреді. Мінезі өзгере бастайды, агрессивный, өте қатты ашуланшық, сәл бір нәрселерді ренжіп, сөйтіп не алып, және көпшілік жағдайда өлім деп естиді. Немесе біреулер өзінен өзі себепсіз қорқады. Бір бөлмеде өзі жата алмайды, себепсізден себепсіз қорқады. Мені біреу өлтіргісі келіп жатыр, біреулер бүйтіп жатыр, мені қуып жатыр. Немесе түнде ұйықтаған кезде көп бастырып қалады, аяқтарынан тартады, ұйқы жағы кішкене тыныш болмайды. Сондай былай қарағанда неадекватный дүниелерді жасай бастайды ол адам баласы. Негізі былай сыртқы көзбен қарағанда енді бұрын өмірге құштар адам бірден мынандай өзгеріп кетеді. Одан ол сыртқы көзқарасымен әрекетіне қарай үйіндегілер оны ажырата алады. Былай қарай алғашқы белгілер. Алғашқы белгілер. Енді бұл салада алданбас үшін сол адамның, жын шығарып жүрген адамның шариғи білімі бар ма деген сұрақ қойған жақсы. Талап сол. Егер шариғи білімі жоқ болса, онда кішкене қиындау мәселе. Яғни бұл саланы оқу үшін адамда шариғатта негіздер бар, қағидалар. Негізгі қағидаларды оқымай, біз өзіміз бұл қағидалар адамды былай қарағанда шектен шықпай, сол діннің шеңберінде жүруге көмектесетін қағидалар. Яғни усул деп айтады. Ол ақида саласында да усул бар, фиқ саласында да усул бар. Сол усулды оқымай, ол былай қарағанда ол усул сіз бен біздің былай қарағанда сақтайтын қағидаттар өмірлік. Сол қағидаттарды оқымай адам бұл салаға кіретін болса, міндетті түрде адасады. Мен де практикада болды, бір жас жігіт солай бастаған. Мені біреу өлтіргісі келіп жатыр, мен қорқам десе, жаңа достарына айтқан, әке шешесіне айтқан, мән бермеген ғой, сені кім өлтіреді, сен бизнесменсің, не қуғысың деген сияқты. Сол өзіне пышақ салады. Мойнына 47 рет кухонный ножмен 3 минутта өзін өлтіреді. 47 рет мойнына тығады. 47 рет деп ойлаңызшы. Енді бұл қалай өзін өзін өлтіру деп айта аласыз? Қолыңа ине кірсе ойбайлайсың мысалы. Мойнына 47 рет пышақ тығудың. Әрине ол параллельный әлемнің әсерінен болып отқан дүние де мысалы. Сол осындай параллельный әлемнен барады да кей кезде мысалы анау жаңағы жылытатын үйдегі нелер трубалар тұр ғой андай бір үйдің мына шеттерінде соған ременмен асылып қалатындар бар. Адам ойламайды ана жерде ременмен асылып өледі деп, бірақ сөйтіп өлетіндер бар мысалы. Осындай енді бұл пайғамбарымыз алейхиссаламның хадисіне жүгінетін болсақ қияметке жақын менің үмбетімнің көбісі халаки уммати битта'ни ва та'ун дейді. Менің үмбетімнің көбісі өлетін осы жындардың, шайтандардың әсерінен, екінші та'ун дейді. Та'ун деген осындай жұқпалы вирустық аурулар, коронавирус, оба секілді осындай аурулардан өледі дейді. Сол кезде сахабалар та'ун деген не дейді жаңағы? Та'ун деген вирусный ауру дедік қой. Сол та'ун деген вирусный аурудың өзі жындар жасайды деп пайғамбарымыз айтып кеткен. Былай қарасаң мүмкін бұл енді қазір біреу үшін жаңалық шығар бұны, бірақ пайғамбарымыз өзінің үмбетінің осындай дерттерден қайтыс болатындығын айтып кеткен. Практикада талай болды. Мысалы 30 жылдық тәжірибесі бар хирург врач келді бізге былтырлар жаз, дала 40 градус ыссы, өзінен өзі тоңады. Себепсіз үй, себепсізден себепсіз далаға шықса болды, туалетке жүгіре береді, кіші дәретке шығу үшін қыса береді. 2 минут сайын, 3 минут сайын, өзінен өзі. Енді ол дәрігер әрине бұндай бұл салаға келмейді ғой, олар бірінші өзінің врачтар өзінің саласына барып, полный обследование жасап шығады. Дым жоқ. Ешқандай проблема жоқ, басын түгел. Осындай проблема не? Сөйтіп бізге келді, мен сұрадым, мен бірінші очередь келген пациенттерге медицинаға қаралуға кеңес беремін. Бірінші солардан қаралы.
Егер олар нақты диагноз таба алмай жатса, ол кезде біз енді былай мына жақтан болу мүмкін деп біз не істей аламыз? Я, өтеміз. Бір сөйтіп қарауға мен үнемі кеңес беремін. Медицинаға қаралмай жатып, келіскенген адамдарды бірінші соған жіберемін. Сосын барып, олар диагноз таба алмай, жаңа дәрілерді ішкізіп, уже ары қарай кішкене не істеп бастаса, врачтардың өзі әлсіз болып бастаса, ол кезде біз уже мынақта параллельный әлемнен болады. Сол жаңа кісі келді, өзінің саласында көмектеспейтінін білгендіктен келді. Ол кісіден 3 күн оқып өттік, 3 күннен кейін жаңа дерті қойып кетті. Неден болды дейді? Қолыңызға отырып алған дедім. Сол қолыңызға отырғандықтан осындай процесс болып жатыр дедім. Жаңа кісіге айтамын. Дәрігердің өзі. Иә. Ол бірақ енді сенбейді олар. Бірақ енді ол өзінің медицинасына көмектеспегеннен келіп тұр да. Енді неден болды десең, қолыңа жын отырып алған, содан осындай проблема душар болып жатыр сізге дедім. Сосын Алла, Алла деді. Оққаннан кейін жаңа несі 3 күннен кейін тоқтады. Өзінен өзі тоңу, өзінен өзі дәретке шығуын бәрі тоқтады. Ешқандай дәрі ішпек. Жо, жалпы жын кірген адам, ол кәдімгідей адам сияқты қоғамда жұмыс жасап жүруі мүмкін. Мысалы, менде бір практикада бір әйел болды. Оған жын 19 жасында кірген. 19 жасында кім кіргізген дейтін болсаң, өзінің туған әкесінің ағасы бар, соның жеңгесі кіргізген. Көре алмай, осылар бақытты болмасын, күйеуге шықпасын деген мақсатта кіреді 19 жасында. Күйеуге шықпасын, бақытты болмасын, байға шықпай, әйтеуір өспесін, өнбесін деген мақсатта сиқырмен кірген үшін, оның жынын жасы 49-ға келгенде шықты. Енді 19-да кірсе неше жыл болды? Бұлайған 30 жылға жуық, 30 жылға жуық ол адам бұлай қоғамда өмір сүрген. Шындығында кезде ол күйеуге шықпаған адам. Жын соны күйеуге шығартқызбады. Ол әйелден сұрасаң, түрім жақсы дейді. Жігіттермен бүйтіп кездесем дейді, өзінен өзі анаған бір не беремін дейді. Бір ішінде бір дүние бар дейді. Тартып өзінен өзі жаңа ананы артқа тартқызып жіберемін, дұрыс сөз сөйлемей қоямын, тырысып қаламын дейді. Бірақ кейін барып жүрсем күйеуге шығу керек деген нәрсе санамдан тұрады, бірақ сондай бір дүниелер жасаймын дейді мысалы. Сондай нәрселерді де олар жасайды. Сосын жаңағы жынмен кейін оны шығарған кезде, сөйлескен кезде, сол жаңағы адамның органдарына зиян берген, екі көзіне зиян берген, екі көзін соқыр қылдым. Сосын жаңағы күйеуге шығармадым деп, сол жаңағы сиқырдың мақсатын орындаған жын ойында отыр. Мысалы кейін ол әйелден жын шыққан кезде, ол адамның көзінде давлениесі бар екен. Ол өзі де медик адам болды. Кірген, келген адам сол медик көзінде давлением кетті. Сосын шаш ағарып бүйтіп кеткен адам, сол жын шыққаннан кейін өзінен өзі ақ шаштың астына қара шаш шығып жатыр мысалы. Сондай бір дүниелер болып жатады да практикада мысалы. Сондай, иә. Сол үшін бұл жынды кірді деген сөз обязательно жаңа бүйтіп шизофрения сияқты емес, ол кәдімгі қалыпты адам болса өмір сүре береді. Сиқырдың түр түрі бар, қазір миллион түрі бар сиқырдың. Ол айтады, жаңағы суретін алып кел дейді мысалы. Киімін алып кел дейді, мынаны бер дейді, мынаны ішкіз дейді, мынаны жегіз дейді. Сондай сияқты кез келген нәрсеге жасап бере береді ол. Менде 20 мың теңге бір сеанс. Шариғатта жалпы сиқырға, жынға қарсы оқыған адамға сол рухия оқушы адам, яғни дем салушы адам ставка қоюға рұқсат етілген. 4 масхабта да рұқсат. Себебі бұл параллельный әлемге кіргеннен кейін бұл адам өзінің басын бәйгеге тігіп отыр. Оңай дүние емес. Ол қанша сұраса да оған нақты біз айта алмаймыз, шектей алмаймыз. Себебі бұл екінің бірі араласып оны жасайтын дүние емес. Енді сен осындай проблемаға душар болдың ба, емделу үшін оның ақысын беруің керексің. Әрине ол аз сұрамайды ол мәселе. Егер действительно ем көрсете алатын маман осындай дүние сұрап жатса, яғни дұрыс емдей алады, шариғи жолмен бәрін емдеп көрсете алатындығы дұрыс болса, онда ол қойғанда ешқандай проблема жоқ. Сол үшін бұл жерде оны адамға қанша, егер дұрыс шығаратын адам өзі біледі қанша болады. Мен оны неге былай қоясың, неге былай қоймайсың деп айтамын. Себебі шариғатта рұқсат етілген нәрсе ол. Мысалы пайғамбарымыз заманында бір сахаба бір адамға дем салады да 100 қой алып кетеді мысалы деген сияқты. Пайғамбарымыз үндеген жоқ, рұқсат береді мысалы. Бұл жерде біздің қоғамда дем салуға 100 қой сұрап отқан адам жоқ. Ары кетсе сұраса 20 мың, 30 мың, 40 мың, 50 мың. Ол не? Проблема емес қой мысалы. Немесе бір курс лечениеге 200 мың сұрауы мүмкін, 300 мың сұрауы мүмкін, 500 мың сұрауы мүмкін мысалы. Миллион сұрауы мүмкін полный, енді кейбір асқынып жатқан дүниелерге мысалы. Енді ауырдың ба рухани ауырлыққа, егер сонымен нақты шипа табатын көзін жеткізіп отырсаң, онда амал жоқ, бересің, емделесің. Сен мысалы, бұл да бір рухани операция ғой.
Мысалы, сен физиологиялық тұрғыда ауырып жатсаң, сен миллион теңгеңді бөлсе де операция жасап емделесің ғой. Ол енді көзге көрінетін операция. Ал бұл рухани бір операция, көзге көрінбейтін дүние. Сол үшін бұныңда жынның деңгейіне қарай. Алланың сәтіне біреулерге болады, бір екі күнде емделіп кетеді, біреулерге 10 күн жүреді, біреулер бір ай жүретіндер бар мысалы. Бір ай оқып, оның бәрі уақыт, энергия. Уақытқа, энергияға ол адам өзі қанша сұрайды, өзі біледі. Сынға алудың қажеті жоқ, мүлдем. Ал енді бергің келмей ма, онда сақтану шараларын жасап, ауырма, бұл саламен проблемаң болмасын. Ал енді ауырдың ба, амал жоқ, бересің. Сен барып дәрігерге нешін ақша сұрайсың демейсің, ауырсаң. Дұрыс па? Мейлі ол өкімет тарапынан оларға айлық беріп жатса да, сен айтпайсың, дұрыс па? Ал сен бұл саладағыларға кім ақша беріп отыр? Қандай сен налогтан ақша төлеп отырсың ба, оған айлық беріп отырсың? Сен ештеңе, олар өзінің ақысын, еңбегін қояды. Ол орынды, шариғи жүзінен де, былай жүзінен де. Жын белгілі бір зияндығын адам баласына ешқашан тоқтатпайды. Яғни былай қарағанда, бұның құтылудың жолы тек адам баласы намазға келу арқылы, күнделікті пайғамбарымыз алейхиссалам үйреткен таңертеңгі кешкі зікірлерді айту арқылы адам өзін сақтайды. Ал егер бұл нәрселер болмаса, ол адамда рухани иммунитет жоқ. Адамда физиологиялық иммунитет болады. И рухани иммунитет болады. Рухани иммунитетті тек зікір ету арқылы, дұға оқу арқылы адам баласына қол жеткізеді. Ал егер ондай нәрсе жасамаса, онда рухани иммунитет жоқ. Ал рухани иммунитет жоқ адамға ол шайтан досты башық. Сол үшін бұл жерде діннің өте маңыздылығы зор. Яғни адам күнделікті кешкі таңғы зікірлерді айтып жүрсе, бұл шайтаннан сақтайды. Яғни белгілі бір мухлистік деңгейі бар. Яғни мухлистік деңгейі деген сөз, яғни Құрандағы адам баласы өмірін Алла үшін арнаған адам. Ол мейлі отбасымен қарым-қатынаста болсын, жұмысындағы қарым-қатынасында болсын, достарымен қарым-қатынасында болсын, ағайынмен қарым-қатынасында болсын, барлық жерде оның мақсаты тек Алла. Яғни біреудің мансабы, біреу емес. Бұны мухлистік. Бұндай деңгейдегі адамға шайтан маңына жолай алмайды. Сиқыр маңына жоя алмайды. Қашады. Онда нұр бар, нұр. Ол нұр бұндай параллельный әлемнің күштерін жоқ қылып жібереді. Ал енді ондай мухлистік деңгейде жоқсың ба, рухани иммунитетің жоқ па, онда құрбаны боласың осы әлемнің.